Достар, мен сіздерге умный завтракты көрсеткім келіп тұр. Бұл біздің каша. Қарасаңыздар, 30% белок бар, ақуыз бар, протеин. Вегандарға жеуге болады. 100% табиғи. Сосын құрамында қант жоқ, одан кейін ГМО жоқ құрамында. Қазір сіздерге көрсетейін. Осылай, 3 қасық, 4 қасық алып зұлма. Саламыз осылай. Қараңыздар, бұл современный мюсли. Құрамында мюсли бар. Және де мынандай дәнектер болады. Тыкваның, семішкенің дәнектері. Одан кейін мынандай кептірілген мынандай қызыл жидек бар ғой, сондай. Сондай бар құрамында. Осыны сіздер өздеріңіз жақсы көретін кез келген напитікпен араластырып жеуге болады. Напиток дегенде ол сүт, йогурт, сок, тіпті сокпен де, сүтпен де араластырып жеуге болады осыны. Бұқтырып қойып, 5-10 минут жесеңіздер өте жұмсақ болады. Мына дәнектердің бәрі дәмі тәтті болады. Осы дәнектердің әсерінен сіздердің тамақтарыңыз өте тойымды болады. И осыны сәресі кешкен кезде адам күні бойы тойып жүреді. Және де ауыртпалық болмайды ешқандай асқазанда. Сондықтан осы мюсліларды алып жеп көріңіздер. Міне мынандай түрі. Маған осы қатты ұнады. Өте тойымды. Одан кейін мынандай шоколадтың бар. Шоколад қосылғаны бар, одан кейін классический бар, осының және тропический бар. Тропический да әртүрлі фруктылар бар. Ананас, манго, кептірілген сондайлар бар. Осы біздің кашаларды алып жеп көріңіздер, таңғы асқа міндет түрде сәресіне өте таптырмас кашалар бар. Өте тойымды, және де витаминдер бар құрамдарында. Ешқандай сіздер артық витамин іздемейсіздер, оларды жегенде тойып жүресіздер күні бойы.